Всем привет, достар, қалайсыздар? Біздер қазір Әсел екеуміз подарок іздеуге шықтық. Бұйырса, жақын арада бізде Санта Клаус ойыны болады. Апаларымыз, я тайна Санта. Соған подарок іздеуге шықтық. Бір-бірімізге кім түскенін білмейміз. Біз қағаз лақтырған болатынбыз. Вот, соған енді 7000 теңгенің көлемінде қазір подарка іздейміз. Кеттік біздер. Біздер қазір қаяққа келе жатырмыз? Біздер Жадыра есікке келе жатырмыз қазір. Бұйырса, осы жақтан подаркілер қарап көреміз. Сосын жаңағыдай біздің өзіміздің түскен адамдарымыз бір 3-4 подаркіден примерно не алғылары келіп жүргенін жазған болатын. Менің адамым косметика жазды, соны қараймын қазір. Маған түскен адам помада и тушь деген болатын. Енді қазір помададан мен 0,9 алайын деп тұрмын, оттенок. Міне, осындай ходовой оттенок. Сосын өзіме де аламын. Дәл сондай тоже. Күшті. Сосын оған мына жерде не дайындап қойдым? Карандаш. Осы оттенкке келетін. И потом тушь Шиктікін. 3200 теңге. Мынау бізде 2000 теңге тұрады. Карандаш 750 ма, 850 ма, сондай тұрады. Сосын мына жерде Люкс Визаждың подводкасын алайын деп тұрмын. 1400 теңге тұрады. Сол. Привет, қыздар, қалайсыздар? Бүгін бізде тайный Санта. Бұйырса, қыздармен бүгін кездесейін деп жатырық. Соған өзіме түскен адамға былай упаковать етіп, дұрыстап салып алайын деп жатырмын. Наполнительдер салып, маған түскен адам косметика заказдаған болатын немесе орамал, бірақ маған Жадыра Эстан косметикалар сатып алдым. Қараңыздар, не сатып алғанымды. Біздер 7000 теңгенің көлемінде, 7000-нан асу керек, сондай сыйлық жасаймыз. Ол түскен, маған түскен адам алдыңғы жылда дәл осы адам түскен болатын. Алдыңғы жылы мен оған посуда сыйладым. Биыл енді жаңағыдай 3-4 варианттан бір бірімізге жібердік, сол сыйлықтарды алдым. Қараңыздар, мындай маска алдым. Примерно бұл 250-300 теңгенің көлемінде бір штука, иә. Сосын мындай 2000 теңгеге помада алдым. Өте ходовой вариант, 0,9 деген, прямо әдемі өте. Өзіме де алып алдым біреуін еще. Сосын дәл осыған прям келетін осындай карандаш алдым. Бұл 850 теңге тұрады. Консультантпен бірге жаңа не істеп, ақылдаса отырып алдық. Сосын ол помада мен тушь деген осындай Шиктің, өте танымал фирма, өте жақсы фирма. Шиктан тушь алдым, 3200 теңге тұрады. Сосын еще Люкс Визаждан осындай подводка алдым. Ол подводка сызғанды жақсы көреді, просто қосымша ретінде алдым. Сонда менде, қараңыздар, 1400 теңге тұрады бұл. 2000, 5200, 850 да, 6050, 7450 и плюс мына маска. Сонымен мен 8000 теңгеге осындай сыйлық жасадым. Вот осылай қорабымен. Қалай сіздерге менің сыйлығым? Комментарийға жаза кетіңіздер, лайк басыңыздар, подписка етіп жаса қойыңыздар. Қазір бұйырса, біздер уже кешке таман отырысқа барамыз. Күшті сияқты, иә? Бүгін бізде Санта Клаус ойын ойнайын деп жатырмыз. Соған қыздармен кездесіп, караокеге келдік. Құрметті менің бауырларым, сіңілдерім, келінім, бүгінгі біздің жаңа жылдың алдындағы ертерек жасап жатқан Санта атты, тайны Санта атты кешіміз сендердің арқаларыңда бүгін бас қосып жатырмыз. Дендерің сау болсын, бақытты болыңдар, бар жақсылықтар бола берсін, кішкентайлардың қызығын көріңдер. Өмірдегі бар жақсылық тілеймін. Сендердің келінім, келінім айттым ғой сен. Сендердің бар болғандарына шүкір. Сендей бауырларың бар болғанына мақтанамын. Алтыннан да қымбатты ардақтыларымсыңдар менің. Мен жалғыз өзімді жалғызсыратпай, соңымнан еріп, жүгіріп, қандай айтқан просьбамды да жерге тастамай, я деп постоянно қолдайсыңдар. Сол үшін де рахмет. Ары қарай осылай сыйластығымыз Иә, ұзағынан болсын. Осылай жүре берейік. Енді маған тайны Сантада түскен адам сыйлық. Сосын тағы да бір андай несі. Ашып көрсетейін ба, қыздар, или ашып көрсетейін? Ашып көрсетші, давайте ашайық подарок. Мынау енді андай духи дейді да. Ол андай. Екі подарка. Сен ананы қазір ойында ойнап жүрсің. Мен атып алайын. Ойында подарок бар. Кел, Айнұр, бүйтейік. Құтты болсын. Мен жазғанмын, может, никто не помнит. Я помню, я помню. Майда косметика дедім, білемін. Майда емес? Бәрін білемін. Мына келіп жеткен жаңа жыл мерекеміз құтты болсын. Жаңа жылдан жаңа жылға жетейік. 2024 жыл бізге жақсылығымен, барлық жақсылықтары біздің осы бауырларымызға келсін. Мен де сендерде бауырларым болғанына қуаныштымын. Өстіп, жүздесіп, кездесіп, бір-бірімізді сыйласып, сіз біздесіп жүре берейік. Маған түскен адам, ол менің келінім Айнұр. Жаңа Айнұр сөйтті ғой, мөлдірге қарап тұрды. Я угадала, угадала. Айттым ғой, айтамын деп. Мен келініме. Ана жерге барып көрсетейікші. Айтқан заказым Иә, болған жоқ. андай заказым болған жоқ еді. А, иә. Не ол көрейік, біз де көрейік, сізге қарай. Сатып аласың. Я білемін, ана көйлектердің бәрін қысқартамын мен. Міне көйлек. Түсі әдемі екен. Иә. Басында орамалыңа келеді екен. Сосын менде тағы екінші подаркым бар. Оны Күшті бәрі екі орамал. Диор. Мә. Диорға ғашықпын. Шубасымен. Шубыңның сыртынан, ішінен тағып жүресің. Вау. Ұнатады деп ойладым. Күшті. Есть күшті алып Торататын. Вау. Білмеймін, Айнұрға ұнай ма? Честно, мынаны қайдан алдың? Бізге де алуға болады. Не, күшті орамал таққан. Қазір осы шыға ма? Мен таға алмаймын орамал. Кім орнына мынау күшті. Біздің ортамызда осылай шарқ жүре Бітпейді да андай байлаған. Өзің тозба, киімің тозса да. Пакет береді. Ана Ижа. несіне коробкаларына салып қой, суретке түсесіңдер ғой. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бүгінгі тайны Санта кешіміз келгендеріңізге өте қуаныштымын. Сіздерге тек денсаулық, мол бақыт, ашық аспан, жұмыстарыңызда жемісті болыңыздар. Бала шағаларыңыздың қызықтарын көріңіздер, отбасыларыңыз аман болсын. Осылай тек осындай қуаныштарда кездесіп жүре берейік. Маған түскен адам махаббат. Где-то махаббатқа мен түскен сияқты. Қайта-қайта түспек шығарсың. Мен негізі алып қойып едім, бірақ көңілін қимайын деп өзіне керек нәрсесі ғой деп. Өзім алдым. Ашып көресің. Ашына давай. Ашып қара ішінде. Тағы да бір екі зат нәрсе алып жібердім. Айнұрда вот свечка отдельно тоже. Розовыймен бәрі под цвет болсын. Көрдің? О, помада, подводка. Еще тень бровей деді. Классно. Вау, керек маған. Сенің түсің келе ма екен білмеймін. Айттың ба не мен аны? Айтқан шығарсың. Қой, айтқан жоқ. Помаданы айтқан жоқсың мен подводканы. Мынаны Ты сама заказала? Не, не. Вау, күшті. Спонж. Спонж. Вау, рахмет, күшті. Довольны. Барлықтарыңызға, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Осылай тек қуанышта, керемет дастарханда жинала берейік. Алда келе жатқан жаңа жыл мерекесі барлықтарыңызға құтты болсын. Маған түскен адам, маған түскен адам косметика сұрады. Ол бірақ келген жоқ. Мені бала кезден бірге ойнап өскен менің мультушіме түсті. Алдыңғы маған түскен болатын, косметика сұрады. Мен неге атып тұрып қайтып кетсем. Не, ашайын ба? Вау! Тушь, помада, карандаш и Подводка. Подводка и маска. Құтты болсын. Рахмет. Апаларым, жеңгем, апаларым, жеңгем, осы келе жатқан жаңа жылдарың құтты болсын. Дендеріне саулық, отбасыларың аман болсын. Жұмыстарында жемісті, табысты болыңдар. Тек өмірдегі барлық жақсылық тілеймін сіздерге. Үйлерінде тек той болсын. Осылай тек әрдайым күліп, тек қуанышта кездесіп жүре берейік. Балаларымыз аман болсын, ата-анамыз аман болсын. Тек осылай қуанышта жүздесе берейік. Енді маған түскен адам бүгін өкінішке орай жоқ. Ол кім? Келмей қалды. Жакон? Ол Жанна баласының температурасы көтеріліп, сондықтан келмей қалды. Ал қыздар, келіп жеткен жаңа жылдарың құтты болсын. Осы жыл сіздерге тек табысты жыл болсын, қызықты жыл болсын, жақсы жаңалықтарға толы жыл болсын. Барлық тілеген армандарың орындалсын. Отбасыларында тек амандық болсын. Тек жақсылық тілеймін. Сол мақсат, алдыға қойған мақсаттарын орындалып, тек табысты жыл болсын. Сол енді келесі мына сыйлықтың иегері ол бізде Әсел. Мен Әселге тіке қарап тұр ғой. Мен қайта айтып тұрмын. Что ты заказала, Әсель? Қараңдар, ішінде көп зат бар. Просто не в тему, блин. Вау, осыны айтып берін, Әсел. Иә, мен мынаны қатты армандап жүрмін. Сейчас Марзия Бекайдар. Әне алам, не алам. Твоя мечта сбылась? Әсел апатайға сенсі Жаннадан я хочу. Күшті. Рахмет, Жанна. Так, ішінде свечи. Классно. Мына свечіні қосып қойды. Қосып оқимын. Сосын тағы да бірдеңе бар, мына қараңдар. Вау. Мен күшті бәрі көп көп подарок жасағансың. На. На, шығарып. Кружка, иә? Необычная. Вау, күшті. Еще белая. Ол иә, дұрыс, свечіні қосып, кружкамен. Свечіні қосып, кружкамен чай, кофе или чай ішіп, кітап оқисың. Күшті еще қасық бар. Круто. Күшті. Еще мындай бар. Новый год. Өзі жоқ дейді да? Қыздар, бүгінгі күн күшті бір керемет жиналыс болып жатыр. Алдағы 2024 жылға сіздерге бақыт тілеймін, денсаулық тілеймін, ең бастысы. Осы келер жыл армандар орындалатын жыл болсын. Көп саяхаттайтын жыл болсын. Әумин. Да, саяхаттаңдар, өте керемет. Күшті бір әдемі өмір тілеймін сіздерге. Армандарың орындалсын, үлкен-үлкен мақсаттарың. Жұмыста жемісті болыңдар. Барлықтарыңызға бір күшті, сәтті жыл болсын. Әумин. Сол енді маған келген менің адамым дейін ба? Айымгүл. Айымгүл, бұл сенің де заказың. Надеюсь, ұнайды. Енді уже фигурасымен түсінікті шығар бәрі, иә? И паровой утюг. И потом вот такой утюг. У меня... А, дальше такой. И вот такие полки. Аккуратно видно. Соның ішіне кірейін деп тұрмын ғой, мен қарап күтсін. Мынаны қалай ашамын? Ух ты! Дорогой утюг. Құтты болсын. Вешалкасымен үтіктейсің, жерге қойып. Я рада. Үстіңізге киіп алып істейсіз. Моя мечта. Ты потом свои книги не даешь, да, читать? Құтты болсын, күшті. Рахмет, Әселек. Әселекке жинадық, сыйлықтарымызды алдық. Еще ойын барысында мындай да сыйлық алдық. Үйге барған соң көрсетемін, бұйырса. Ойындарды видеоға түсіре алмадым. Қазір үйге барған соң жалғастырып түсіремін. Сыйлығымда не бар екенін сіздерге көрсетіп жіберейін. Міне, осындай свеча бар. Сосын мындай спонжиктер бар. Мен уже қолдандым. Екі спонжик. Сосын дальше осындай пудра для бровей бар. Люкс Визаждың. Мынау келесі не подводка, мынау деген жидкая подводка. И мындай помада. Мына помада күшті, прям 25-ші оттенкте. Осымен осы. Сонымен біздің Санта, тайный Сантамыз күшті аяқталды. Егер де кімнің подаркасы сіздерге қаттырақ ұнады, соны комментарияға жаза кетіңіздер. Егер қызық болса, онда лайк басып, бізге подписаться етіп, арнамызға тіркеліп қойыңыздар. Қандай видеолар күтесіздер, жаза кетіңіздер. Ал пока.